Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, тікелей эфирде бизнеске бағыт бағдарламасы және оның тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Жаңа жыл әлемдегі қуанышқа толы ең ғажайып мерекелердің бірі. Санаулы күндерден кейін тағы да бір жылды артқа тастап, төрімізге 2022 жыл келмек. Бұл әдемі мерекенің ең басты белгілерінің бірі. Өйткені сыйлық алып, сыйлық беріп, мәре сәре болатынымыз белгілі. Осыған орай бүгінгі эфирді кәде сыйлар жасау бизнесіне арнап отырмыз. Сондай-ақ жаңа жылдық дастархан жайып беретін қызмет түрінде тілге тиек етпекпіз. Сондықтан экраннан алыстамаңыздар. Бағдарлама барысында тікелей байланысқа шығып, сауал жолдауға болатынын естеріңізге саламын. Байланыс телефондарымыз 75-76-30, 75-76-56, Нұрсұлтан қаласының коды 71-72. Сондай-ақ бағдарламамыздың әлеуметтік желідегі бизнеске бағыт хабар парақшасына да сұрақ қойып, пікір қалдырыңыздар. Мерекеде алған сый жаңа жылды көңілді әрі қуанышты бастаудың кепілі. Жақындардың көңілін көтеріп, мерекелік әдемі сезім сыйлағысы келген әрбір жан естелікке не беремін деп бас қатырары анық. Мұндай кезде бірінші кезекте ойға оралатыны әрине кәде сыйлар. Мұндай бизнес тек мейрамдарда ғана емес, жай күндерде де сұранысқа ие. Жалпы мұндай сауда түрін мамандар табысты кәсіптердің қатарына жатқызады. Кәде сыйлар бизнесмен айналыспас бұрын сіз бұл іске өндіруші немесе сатушы болып келетініңізді анықтап алу керексіз. Өнімді өзіңіз жасап сатасыз, не шеберлердің қолынан шыққан қолөнер бұйымдарын бөлшек саудаға шығарасыз. Бөлшек саудада өз орнын табу бұл табысты бизнестің негізгі алғы шарттарының бірі. Әдетте кәдесилар нарығында отандық өнімдермен қатар Қырғызстан, Қытай, Өзбекстан, Түркия сынды шетелдік өндірушілердің тауарларын кезіктіресіз. Сыйлыққа кәдесый іздей қалсаңыз, дүкен сөрелерінен көбіне ағаштан, теріден, сүйектен, асыл тастардан, бағалы металдардан жасалған түрлі бұйымдарды табуға болады. Бұған сондай-ақ архитектуралық ескерткіштердің немесе жергілікті табиғи інжу маржандардың көріністерін бейнелейтін имиджік кәдесыйларды қосыңыз. Кәдесый сататын сауда нүктесін ашуда ең маңызды нәрсе дүкеннің орналасу жеріне байланысты. Сататын тауарларыңыздың көлеміне, ауқымына байланысты ол дүңгіршек немесе дүкен, сондай-ақ сауда үйіндегі бутикте болуы мүмкін. Сыйлықтар ірі сауда орталықтарында, ірі азық-түлік дүкендерінде, жаяу жүргіншілер көшелерінде және ірі көлік қиылыстарында жақсы сатылады. Әрине, ерекше жағдайларда бар. Егер сіз эксклюзивті және сондай-ақ адамдарға өте қажет нәрсені сатсаңыз, олар сізге қаланың қай жағынан болса да келуге дайын болады. Егер нағыз туристерге арналған бұйымдар сататын болсаңыз, саяхатшы ассортиментімен жергілікті көрікті орындарға жақын жерлерді таңдауға болады. Сауда сонда қатты қызады, сондай-ақ бұл бизнестің көрігін қыздыратын жерлер ретінде мерекелерге орай түрлі көрмелер мен жәрмеңкелерді атап өтуге болады. Мұнда сіз қалада өтетін оқиғалар күнтізбесін мұқият қадағалап, іс шараны ұйымдастырушылармен алдын ала байланыс орнатуыңыз абзал. Сувенир заттардың ішінде ұлттық нақыштағы кәдесыйлар әрқашан жоғары сұранысқа ие. Бұл мамандардың пікірі сондықтан болар, нарықта бүгінде осындай бірнеше компания бар. Әрқайсысы игілікті істің соңында жүріп, ұлттық мәдениетімізді шет елдерге де танытып жүр. Солардың бірі осыдан 21 жыл бұрын қазақ халқының мәдени мұрасын жаңғырту және оны бүкіл әлемге таныту мақсатында құрылған бүгінгі тақырыпты сол компанияның жетекшісі белгілі кәсіпкер Бахаргүл Төлегенмен әрі қарай тарқатсақ дейміз. Бахаргүл ханым, келіңіз студиямызға, тікелей эфирдеміз. Жаңа жылға енді санаулы ғана күндер қалды, өзі 4 күн бе, бүгін 27-сі. Сыйлық аламыз деп қатты мәре сәре болып жатқан азаматтарымыз көп пе, әлде жыл сайын мынау жаңа жылды тойлайтындар қатары азайып келе ме, сыйлық берушілер? Енді сыйлық деген жақсы нәрсе ғой. Сыйлық алушы мен сый берушінің ортасындағы бір қарым-қатынасты жақсартатын өмірдің бір күнгей жағы деп айтуға болады. Жаңа жыл қарсаңы 8 март туған күн мерекелік іс-шаралардың барлығында кәдесый сыйлау ол біздің қазақ халқының да дәстүрі. Қуыс үйден құр шықпа дейді, орамал тон болмайды, жол болады дейді. Құдалықта осындай
барлық мерекелік шараларда кәдесый сыйлап жатады. Яғни кәдесыйлар, былайша айтқанда 12 айда да сұранысқа ие деп қарастырсақ болады ғой, бірақ соның ішінде енді көп сұрап жататыны қай кез? Жаңа жыл ма әлде Наурыз мерекесі ме? Енді біздің ұлттық дүниелерге деген сұраныс Наурыз мерекесі. Бірақ жаңа жылда енді үлкен дүние жүзі бойынша тойлайтын мереке ғой. Жаңа жылда бір-біріне сөзсіз сыйлағысы келіп тұрады. Сондықтан жаңа жылдың алдында да біз қарбаласпыз. Өйткені жаңа ұлттық бағыттағы кәдесыйларды сыйлағысы келетін қазақ азаматтары бәрібір жаңа жыл болса да ұлттық нақыштағы кәдесыйларды сыйлап жатады. Енді біздің көрермендерімізге біз әрбір эфирде бизнеске бағыт береміз. Ол бағыт бойынша осы кәдесыйлық жасау кәсібін бастайтын көрермендерге біз үнемі бағдар беріп отырамыз. Сіз өзіңіз 21 жылдық кәсіпкер ретінде көрермендерімізге қандай кеңестер бересіз? Мысалға, көп адам бастауға қорқады, мәселе осы да. Иә, бизнес бастаймын деген енді менің оқырмандарым дейміз бе, көрермендерімізге, иә. Оларға енді бизнес бастау оңай емес екендігін түсіну керек біріншіден. Екіншіден бизнес бастаған кезде енді өте батыл болу керек, қорықпау керек. Жоспар құра білу керек, стратегиялық жоспар дейміз ғой. Сондай жоспардың арқасында және де білім көкжиегін кеңейтіп, көптеген білімнің арқасында өзіне деген сенімділіктің арқасында бизнесті қорықпай бастап кетуге болады. Осындай сенімділік 21 жыл бұрын қалай келді? Сіз өзіңіз бастапқыда Қытайдан тауар алып, одан кейін мынау Бәйтеректе алғашқы сауда дүңгіршегін ашып, мынандай монументтер жасап, кішкене сол кезді де айтып өтейікші. Өйткені көп адам бізде мына біреудің жеткен жетістігі көп жағдайда жеңіл көреді. Ал шын мәнінде жетістіктің артында қаншама еңбек, қиналыс жатады. Осыны көрермендерге де айтып өтсек. Иә, жетістікке жету оңай емес. Оның ар жағында үлкен еңбек жатыр деп айтуыма болады. Барлығы бүгінгі күнге жету көктен әгі салбырап түсіп қалмайды ғой. Барлығы еңбектің арқасында бірді-екіні төрт қылып, төртті алты қылып деген сияқты бірді-екі қылып көбейтудің арқасында ең алғашында сол шетелден мен енді қолөнер бұйымдарына деген қызығушылық менде бала жастан болды. Кейін есейе келе сол қызығып қолөнер бұйымдарының шетелдегі дүкен сөрелерде тұрған, музейлерде тұрған заттарға қызығушылығым кейін бір үлкен музей ашу, тағы үлкен кәсіп ашу жолына жетеледі деп айтуыма болады. Сол әкеп сатып жүрген дүниелерді көріп, не үшін қазақтың ұлттық кәдесый бұйымдарын шығармауымыз керек? Өйткені әр қазақтың төрінде тұратын елдігімізді, ұлттығымызды көрсететін, әр қазақтың шаңырағында тұратын ұлттық кәдесый бұйымдары біз тәуелсіздік алған жылдары енді кішкене тоқырап қалған кезіміз ғой. Енді аяқ кеңес үкіметінің былайша айтқанда социализмнің несінен шыға алмай сондай әрекеттер болған. Кейін де барып мына Наурыздың өзін кейін ауқымды тойлап жатқанымызда соның әсері. Сол кезде енді бизнесмен ретінде, ұлтжанды азамат ретінде сол дүниелерді жақсы пайдалана білдім деп айтуға болады. Ұлттық дүниенің қазаққа қажет екендігін. Содан бастап көне мәдени мұраларымызды жинап жүретінмін. Сол мәдени мұраларымызды кәдесый ретінде жаңа заман талабына сай шетелден келген қонақтарымызға, шетелге бара жатқан кезде не сыйлаймыз деген көптеген сұраныстар болып жатады ғой. Соны қамтамасыз ету мақсатында осы қазақтың мәдениетін жаңғыртып, заман талабына сай қазақтың ұлттық кәдесый бұйымдарын шығара бастадым. Әрине, бастапында аз болды. 2 тал, 5 тал сөйтіп көбейтіп, 10 тал, 100 тал болды деген сияқты. Әзір 1000-нан артық кәдесийдің түрін шығардық деп айтуыма болады. Сол кәдесыйлардың бірін мен де өзім алғанмын, пайдаланамын және де сыйға да бергенмін. Мынау асығын алшысынан түссін деген бір әдемі алтын түстес асықты кезінде біз Германияға барған кезде сол сыйлағанбыз. Ал енді ол немісске түсіндірдік
Оны жасау үшін өзімде көп ізденісте, көп деген кітаптар оқыдым, кітаптарда жинадым. Қазақстанның белгілі суретші, мүсінші, дизайнер этнографтарымен бірлесе отырып, мүсіншесін жасап шығарып, тәуелсіздік алған жылдары бой көтерген ескерткіштерді авторлармен келісе отырып, кәдесі ретінде шығардық. Кейін мына салт-дәстүрге байланысты өзің айтпақшы, асық мына жақсы жармырыс дейді ғой. Асығың алыстан түссін, шаңырағың биік болсын, босағың берік болсын деген жақсы тілектерді жазып, соны кәдесі ретінде шығарған кезде халықтың сұранысы көп болды деп айтуыма болады. Тағы тарихи дүниелерді де шығардық. Ана алтын адамның әшекейлерін белдігіндегі, бас киімдеріндегі, сондықтан тарих мына жерде салт-дәстүрге байланысты дүниелер тағы да тәуелсіздік алғаннан кейінгі ескерткіштерді бір қалада біреу ғана тұр ғой. Мысалы үшін бәйтерегіміз бұл жерде басқа облыстарға жете алмай жатады ғой. Әр қазақтың шаңырағында тұрсын деп оларды көбейтіп шығару ойымызға келіп енді халыққа ұсынып келе жатырмыз. Бізде де кейбір көрермендерді мысалға жазып жатады, осындай арнайы дүкендерде баға қымбатырақ деп мысалға. Кейбір жерде арзан болып жатады мысалға, арнайы бір базарларда, мысалға. Осыны да айтып өту керек шығар, енді бірінші кезекте сапа мәселесіне де тоқталып өтсек. Кәдесі деген енді кішкентай бір сабынды да, иіссуды да кәдесі қып жасауға болады ғой. Оның барлығын өндіру оңай емес. Және де оны ұлттық нақышта қазақ мәдениетіне байланыстырып жасау үшін алдымен дизайнын ойлап табу, одан кейін өндіріске салу, одан кейін жеткізу, сату дегеннің барлығы үлкен бір цикл тұрады. Оны бастаудың алдында сол жаңағыдай қаражат мәселесі тағы да үлкен ізденісті талап етеді деп тұрмын ғой. Ал кәдесидің түрі көп. Металдан да жасауға болады, хрусталдан да жасауға болады, фарфордан да жасауға болады, теріден де, ағаштан да. Мысалы үшін оның барлығын өзің зауыт ашып, фабрика ашып жасауда қиын. Сондықтан дизайнын ойлап тауып, көптеген фабрикаларға заказ ретінде берсең, бірақ оны келісім шарттармен тек қана саған өндіретін, бірақ аз тиражда жасап шығару, өйткені қаражат барлығына жетпейді ғой. Неше миллиондап өндіру, ол енді біздің жаңадан бастап келе жатқан бизнесмендерге кеңес айтамын. Әрине, ондай көптеп өндірмеу керек, аздап өндіріп бастап эксклюзивті жасау керек. Сондықтан ол енді еш жерде жоқ, қайталанбаған, нөлден бастап жасап, дизайнын ойлап тауып, одан қалыбын жасап, одан өндіріске беріп, оның бір экземплярын шығарып, онан кейін оны бір 50 тал, 20 тал ғана жасату, бұл өте үлкен қаражат талап етеді. Сондықтан заттың құны кішкене қымбатырақ болады, эксклюзив. Сондықтан біздің енді кәдесі бұйымдарымыздың кейбіреуі қолжетімді емес, қымбат деп жататыны осы тұрғыда. Ал десе де орташа баға деген нәрсе бар, иә? Сосын сұранысқа ие бір топ үш затты айтатын болса, көп алатын адамдар сіздің дүкенге келіп, және де орташа бағаны айтып өтсек, бұл жерде көрермендеріміз көріп, ойбай, бұл жердегі дүкенге келу үшін 100 мың, 200 мың керек шығар деген қағида болып қалмау керек әрине. Енді 20 жылдық тәжірибеміз бар ғой. Бүкіл өміріміз осы кәдесі өндірумен айланысып келе жатқан соң, халықтың сұранысына сай сапалы, қолжетімді бұйымды шығару үшін біз көптеп ізденістеміз. Тіпті бізде кішкене 500 теңгеден 500 мың теңгеге дейінгі кәдесидің түрлері бар. Жаңа айттым ғой, 1000 түрлі кәдесі шығардық деп. Кішкентай магнитканың өзі Қазақстанның елдігімізді, ұлттығымызды көрсетеді. Ол бірақ қолжетімді. Басқа шетелдерге барып сатып алған магниткаларыңмен бірдей Қазақстаннан да сондай 500 теңге, 1000 теңгеге мысалы үшін сатып алуға болады. Енді дәстүрге байланысты біздің қазақтың тойларына, мына 8 мартқа, Наурызға, тағы қыздарға қажетті әшекей бұйымдардың барлығы енді сол шетелдің дүниелерімен бағасы тең деп айтуыма болады. Біз сондай ғып шығаруды қолға алып, халық сұранысына ие затты шығарып келе жатырмыз. Түсінікті. Бахаргүл ханым, мен 21 жылдық кәсіптен андай болды ма? Бір бай адам хабарласып, мысалға,
Маған бір эксклюзивті дүние жаса, болмаса қызым ұзатылып жатыр, не сұрасаң да, қанша сұрасаң да берем дейтіндей бір болды ма? Бір сомасы қызық енді бізге. Болды, онда енді үлкен мемлекеттік тапсырыстарда болды, эксклюзивті бір мемлекеттің басшысына сыйлаймыз, немесе біздің басшыларға сыйлайтын, немесе бір құдасына бір ерекше или отбасылық жәдігер ретінде бір бүкіл отбасымыздың қан жарыы мысалға тіпті жазғызып ата тегін жеті атасының руын түгел жазғызып алтынмен аптатып рамка қылып үйіне төріне ілгізгендер де болды. Оның барлығын біз жасап бердік. Қымбат тіпті бриллиант салып асыл тастар циркондар көрермендер көріңіздер ғой, міне ақша осы жерде жатыр, қорықпай бассаңыздар, мінекі сіздерге былайша айтқанда шағын тегін мастер-класс болып жатыр. Дұрыс, ақ алтыннан сондай қымбат жүз неше бриллиант салып та біз білезіктер, жүзіктер, күмістерін алтыннан жасап бергенбіз. Сондықтан оны кім алады деген ой ешқашан болмау керек, құрметті көрермендер, сіздерде. Ал енді осы жасау көбінесе Қытайдан келе ме, әлде өзіміздің елімізде арнайы цехтар бар ма, сол туралы айтып өтсек? Е, жаңа айттым ғой, кәдесилердің түрлері өте көп. Кәдеси барлық фабрикаларды енді Қазақстанда өндіруде мүмкін емес. Өйткені біз әзір ана флешкінде, сотовый телефонды зарядтайтын дүниенде кәдеси ретінде шығарып жатырмыз ғой, сыртын ой өрнектермен безендіріп, жаңа заман талабына сай тағы да этно стилде біздің қазақтың тамаша туындылары эксклюзивтің оларды енді біз көбінде әшекей бұйымдарды Қазақстанда жасаймыз, өйткені алтын күміс бұйымдарды жасауға шеберлеріміз, зергерлеріміз жетеді. Ал анандай фарфор дейміз, хрустал дейміз, жоғары технологиямен жасалатын сондай көп тиражда жасайтын дүниелерді шетелге жүгінеміз кейгезде. Бірақ келісім шартпен біздің айтқанымызды ғана жасайды, олар бүкіл дүниежүзіне тарамайды, өйткені тапсырыспен ғана орындап береді. Бахаргүл ханым, енді тек қана кәсіпкер ғана емес, құрметті көрермендер, мәдениет қайраткері, солай ғой, енді өнер танушы сіз, әрі мұражай да бар екен, осы туралы айтып өтейікші. Иә, мен өзім ең басында бизнеске келуден бұрын ұлттық өнерге деген құштарлығым бала жастан болып, анамның енесін сабақтап өстім. Кейін осы ұлтқа деген, ұлттық өнерге деген қызығушылығым бір үлкен кәсіпке айланды деймін ғой. Бірақ менің хоббим сол байырғы ата-баба мұрасын жинау болатын. Соны жинап, кейін болашақта бір музей ашсам деген арманым іске асып, 2011 жылы Алматы қаласында өнер музейін ашқан болатынмын. Ол өнер музейіндегі жинаған коллекциям. Биыл 10 жыл болды. Сол коллекциямдағы, қоржынымдағы заттарда 1000-нан асқан екен. Ерекше жәдігерлер қандай сол музейде? Ол байырғы дүниелер барлығы, оларды мен сатпаймын, бизнес жасамаймын, тегін халыққа 10 жыл көрсетіп келе жатырмын. Мектеп оқушылары, студенттер, қала қонақтары келетін бір танымдық орталыққа айналды деп айтуыма болады. Ол жердегі тарихымызды, кезіндегі қазақ қыздары, жігіттері, не тақты, ата бабамыздың мұрасын мінекей сол музейден де көруге болатынын ескертіп өтейік. Қорғап, кейін ұрпаққа аманат етіп жеткізуді басты мақсатым қойдым. Сосын солардың барлығын музей ретінде көшпелі көрмелер ұйымдастырып, ұлт жауһарлары, жүрегімде отаным деген атпен 10 жыл бойы өзім көрме жасап жүрмін. Ол жердегі заттардың барлығы батырлардың қару жарақтары, тұрмыстық бұйымдар, көшпелінде қазақтың кигіз үй жабдықтары, зергерлік әшекейлер, батырлардың қару жарақтары деп көптеген топтарға бөлінеді. Барлығы ата-баба мұрасы, енді көздің қарашығындай сақтап жүрмін, халыққа көрсетіп те жүрмін, кітапта шығардым. Тамаша. Ол музей Алматы қаласында қай көшеде орналасқан? Соны да көрермендерімізге айтып өтейік. Алматы қаласы Шевченко көшесі 133 Б деген адресте. Шевченко 133 Б-да музей бар, тегін көре алады. Солай ғой? Тегін көре алады, тегін. Тамаша. Алматылық көрермендер міндетті түрде барыңыздар деп айтқым келеді. Және соңғы сұрағым болсын, мынау пандемия. Пандемия көп бизнеске тосқауыл қойды, керісінше кейбір бизнестерді одан сайын дамытып жатты. Мысалға, сіздің кәсібіңізге пандемия қалай әсерін тигізді?
Мысалы, тойлар тоқырап қалды, қарап отырсақ. Немесе, тығылған тойлар болып жатты, десе де, біздің қазақты тойдан тоқтату мүмкін емес сияқты. Е, біз пандемияда жақсы сабақ алдық деп айтуымызға болады. Енді мемлекеттік жиын тойлар болмаса да, кішігірім тойлар болып жатты. Мына жерде енді үлкен көтерме заказдар болмаса да, розничный дейміз ғой, жекелеп сату, онлайн сату дегенді қолға алдық, дереу қолға алдық. Сонымен қыз-келіншектердің жеке адамдардың тапсырысымен тоқтамай жұмыс жасадық. Тағы да жаңа өнімдер шығарып, интернеттен, әлеуметтік желіден пайдаланып, көптеп тіпті осындай онлайн сатуды қолға алдық. Бұл пандемияның бізге пайдасы деп айтуыма болады. Дұрыс, екі жақты да қарау керек әрине. Бізбен бірге болған Бахаргүл Төлегенқызы, уақыт бөліп студиямыздың қонағы болғаны үшін рахмет. Көрермендер көкейіндегі сұрақтарына жауап алып, бизнеске жақсы бір оң бағытын алды деген ойдамыз. Кәсібіңіз нәсібін көріңіз. Келе жатқан жаңа жыл тек қана құт береке әкелсін деймін. Бүгін эфирде қонақта болған төл туындыларымызды насихаттап жүрген өнер танушы, Қазақстанның мәдениет қайраткері танымал кәсіпкер Бахаргүл Төлегенқызы. Бір-біріне сыйлық жасап, үлкен кішісі де мәре-сәре болатын мерекенің бірі жаңа жыл. Кәдесі сыйлық беру әрдайым сыйластықты, қарым-қатынасты жақсартатыны белгілі. Кімге қандай сыйлық берген дұрыс? Жаңа жылдағы танымал кәдесилер туралы арнайы сюжетті тамашалайық. Жаңа жыл мерекесі қарсаңында жақындарына сыйлық іздеген жұрттың қарасы көбейеді. Көздің жауын алатын кәдесилердің сан түрі самсап тұрғанда таңдау қиынға түсетіні рас. Алдымен әр адамның табиғатына жақын, қажеттілігі мен талғамына сәйкес және қаражатыңызға қарай сыйлық таңдаған абзал. Сыйлық алушының жасы мен мамандығын да ескеріңіз. Сыйлықтар әйелдерге де, ер кісілерге де, үлкен ата-апаларға да табылады. Сыйлықтың кез келген түрі бар. Әшекелерден, киімдерге дейін, бизнес аксессуарларға дейін, көбінесе осы мерекелік шараларда, мысалы, пауэрбэнктер, блокноттар, кәдесыйлар былай үстелге қоятын, мысалы, бастықтарына кейбіреулер сыйлайды, немесе туысқандарына, ер кісілерге осындай бизнес наборлар. Люкс сападағы VIP дейміз ғой енді, сондай қалам саптар, қол сағаттар, мысалы, сондай сыйлықтар көбінесе жақсы сұраныста. Ал әйелдерге болса, бізде енді ең көп әшекелер өтеді, әйелдер үшін әшекелер мен орамалдар. Ерекше сыйлықтарды арнайы кәдесилер дүкенінен табуға болады. Жаңа жыл қарсаңында өтімді сыйлықтар қатарында күнделікті пайдаланатын тұрмыстық бұйымдар, әтір, қымбат әшекей, смартфондар бар. Мерекелік көңіл-күйге әсер ететін сыйлық қорабының безендірілуіне де мән берген дұрыс. Бүгінде жеміс-жидек себеттері де сұранысқа ие сыйлықтардың біріне айналған. Бұл себетте көптеген пайдалы жеміс-жидектері бар, ішіне толы минералды заттары бар, көптеген кішіге де үлкенге де беретін пайдасы көп. Бұл себетте қазірде көп адамдар алуда, себебі бұл пайдалы әрі қол жетімді бағада. Күніне 2-3 немесе 5-6-10 себеттей жасап жатырмыз, себебі қазір мейрамдар келе жатыр, қыс мезгілі. Сол себепті көптеген витаминдер тұтыну қажет болғандықтан осы себет қазірде біздің топ продажының бірі болды. Қолдан жасалған қайталанбас кәдесилер ұзақ сақталуымен құнды. Ал қолжетімді жаңа жылдық сыйлық ретінде ақша жинайтын арнайы сандықша, фотосуретші ектемесі, органайзер, ауызсу құятын бөтелке, қуаттағыш тарту етуге болады. Ең бастысы шынайы көңіл-күймен жақыныңызға деген қамқорлық. Жаңа жыл дегенде тағы бір ойға оралатыны әдемі жайылған дастархан. Мерекелік дастарханның әп-әдемі жинақы әсем көз тартатындай болған абзал. Жұмыс бастылық басым болып, уақыт жағы тапшы. Қазіргідей уақытта қонақ күтетін дастарханды жылдам әрі әдемі жайып беру қызметін ұсынатын түрлі компаниялар бар. Наргиз Қазымова
5 жылдан бері көздің жауын алатын сәнді дастархан дайындау кәсібін жүргізіп келеді. Оған дейін ыдыс сататын дүкенде басшылық еткен. Бүгінде мерекелік дастарханды түрлі стилде әрі ерекше рәсімдеудің қыр-сырын меңгеріп, оны табысты кәсіпке айналдырып отыр. Қонақжай қазақ халқы үшін бұл тиімді әрі ең керек бизнестің бір түрі. Танымал заманауи кәсіптің өзге де қырлары туралы толығырақ әріптесіміздің бейне материалында. Наргиз Қазымова ресейлік университеттердің бірінде дастархан әзірлеу факультетін тәмамдаған. Одан бөлек кәсібилігін арттыру мақсатында бірнеше курстар оқыпты. Басында Наргизге ыдыс әлемі түсініксіз болғанымен, бүгінде осы саланың мықты маманы атанып отыр. Бұл салада білім алу үшін ең маңыздысы ол жоғары білім алу. Қазір онлайн курстар көп, бітіруге болады. Бірақ таңдаған кезде абай болу керек. Бастаған кезде қаражатсыз бастансаңыз болады. Сіз алдымен қаладағы дүкендерді аралап шықсаңыз болады. Дүкендерді аралаған кезде сіз қандай ыдыс бар, қандай тренд бар, соларды көре аласыз. Біраз тәжірибе жинағаннан кейін мен этикет саласында бір кісімен қосылып, соавтор болып кітап шығардық. Бұл кәсіптің ерекшелігі бастапқы қаржысыз жүзеге асыруға болады. Ең бастысы жақсы білім алып, оны іс жүзінде көрсету. Дастархан әзірлеу кәсібінде тек әдемі дастархан жаюды ғана емес, үстел басындағы этикетке әдептілікке үйренуге болады. Сіз кез келген адамның үйіне, стиліне, не болмаса, ойлап көріңізші, адамға өзінің мінезіне, өмірлік стиліне сай ыдыстаңда бере аласыз. Мысалы, үйінде қандай ыдыс бар, сол ыдыстың стиліне сәйкес келтіріп таңдауға болады. Табысын тағы бір түрі, ол дүкендермен бірігіп жұмыс істеуге болады. Мысалы, сіз дүкендерге көрме дастархан жасап бере аласыз. Декоратор ретінде жасасаңыз болады. Бұл жұмыс өте эстетикалық ләззат алып келетін жұмыс. Менің ойымша, бұл әйел затына өте тән мамандық. Міне, әрекет түбі берекет. Адамдарға мерекелік көңіл күй сыйлайтын осындай игі кәсіптің табысты болуына бізде тілектес. Біз құрметті көрермендер, сіздер бизнеске бағыт алғыларыңыз келсе, біздің YouTube арнамызды тамашалай жүріңіздер. Біз осы уақытқа дейін атамекен мемлекеттік гранттар туралы барлығын айтқан болатынбыз. Барлығы YouTube арнасында тұр. Осымен бізге берілген жарты сағаттық уақытымыз өз мәресіне жетті. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Келер жылы табысты кәсіпкерлер саны арта түссін. Өйткені кәсібі бардың қашанда нәсібі бар. Бизнеске бағыт беру бізден, әрекет ету сізден. Бар болайық, бай болайық.